Нұр-Сұлтан қаласында елбасының қатысуымен Нұр-Отан партиясының 20-шы съезі өтті. Жиынға Түркістан облысының делегаттары онлайн режимде қатысып, қолдау білдірді. Елбасы отандық партияның шаңғырту бағытындағы жұмыстарына оң бағасын берді. Құрметті Нұр-Отан партиясының мүшелері, Нұр-Отан партиясы еліміздегі басты саяси күшке айналып отырғанын көріп отырмыз. Осы жылдардың ішінде партия ішкі тұрақтылықтың тірегі болып, халықтың әл-ауқатын артуы жолында таянбай жұмыс істеді. Мұның бәрі партияның ел болашағына сенімі берік, азаматтарды біріктірудің арқасында ғана мүмкін болды. Аз ғана уақыттың ішінде мемлекет құрып, шекарамызды бекіттік, жаңа астанамыздың іргесін қаладық. Тұрақтылық пен татулықты ту етіп бірге болдық. Тағдырдың жазуымен әлемнің әр түкпірінде тарыдай шашылып кеткен 1 миллионнан астам қандасымызды елге қайтардық. Ол тоқтаған жоқ. Әлі де жүріп жатыр, келеміз деген азаматтардың барлығына Қазақстан құшақ жайып қарсы алады. Мүмкіншілігінше көмектесе. Жиында Қасым-Жомарт Тоқаев Нұр-Отан партиясының алдағы 5 жылға арналған сайлау алды бағдарламасын таныстырды. Съезде мәжіліс сайлауына Нұр-Отанның партиялық тізімі бекітілді. Партиялық тізім 126 кандидаттан тұрады. Олардың ішінде 77 кандидат партияішілік праймериз қорытындысы, ал 49 адам орталық партиялық квота бойынша анықталды. Тізімнің 3-тен 1-і әйелдер. Кандидаттардың орташа жасы бұрынғы партиялық тізімдермен салыстырғанда 4 жылға төмендеп 48 жас болды. Мемлекетіміздің мықты болуы үшін халқымыздың жақсы болатын жағдай екеніне түсінікті халыққа жеткізу керек. Ал енді оның бер жағында осыны насихаттай отырып, ертең халқымыздың сайлауға бір кісіде қатысуын, өйткені сайлауды толық қатыса отырып, біз мықтылығымызды, өзіміздің келешегімізді, болашағымызды ұрпаққа деген дайындайтын, соны жасайтын азаматтар екеніміз сезінуіміз керек. Қазір өздеріңіз білетіндей Бауыржан Қыдырғалиұлының өзі хабарлады. Орта жас 52-ден 48 жасқа төмендеп отыр. Бұл дегеніміз жастарға беріліп жатқан өте үлкен мүмкіндік. Жол онлайн түрінде өтті форматында. Өткен съездегі партия төрағасы елбасының айтқан барлық міндеттері орындалды. Бұл жолы сайлау алды бағдарламасы да өте ұнады. 216 жоба өңірлерге байланысты, өңірлердің ерекшелігіне байланысты өте нақтылы белгіленген. 2025 жылға дейін 800 жаңа мектептің салынуы, ауылдық мектептерде қажетті жылдамдықта интернетке қосылуы, спорт пенен айналысыға барлық жағдайын жасалуы, сапасыз оқулықтардың проблемасының шешілуі, жаңа пән, кәсіпкерлік негізіндегі пәннің енгізілуі, ұстаздардың жалақысын екі барабарға өсуі, 2024 жылға қарай орта есеппен 330 мың теңгеге келуі бұл жас ұрпаққа деген қамқорлық деп айтуға болады. Биыл Нұр-Отан партиясының праймеризіне 10 мыңнан астам кандидат, ал республикалық онлайн дауыс беруге 662 мыңнан аса адам, яғни барлық нұр-отандықтардың 84% қатысты. Облыс әкімі партияның Түркістан облыстық филиалының төрағасы Өмірзақ Шөкеев бастаған делегаттар партияның бастамаларына оң бағасын беріп, жұмысты бірге атқаратындарын мәлімдеді. Жалпы мәжіліске Түркістан облысынан 7 үміткер ұсынылып отыр. Түркістан облысының барлық аудан қалалары бойынша сауалдық бағдарламалар әзірленіп, нақты жоспарлар бекітілді. Жансая Серікбайқызы, Олжас Құдайбергенов, Айға қоғамдық телеарнасы.